Алматыда президенттің бастамасымен жаһандану дәуіріндегі цифрлық күн тәртібі атты форум басталды. Шара аясында Қазақстан, Армения, Беларусь, Қырғызстан, Ресей, Өзбекстан және Тәжікстанның премьер-министрлері мен халықаралық IT компаниялардың өкілдерінің қатысуымен пленарлық сессия өтіп жатыр. Ал дәл қазір жиыннан тілшіміз Алмат Абдраман тікелей қосылып тұр. Алмат, қайырлы күн. Форум жұмысында қандай мәселелер көтерілмек? Рахмет, Гүлназ. Отырыстың басталғанына 2 сағат болды. Десекте форум кешке дейін жалғасады. Алқалы жиында белді отандық және шетелдік сарапшылар экономиканы цифрлық жүйеге көшіру бойынша әріптестік мәселелерін талқылауға кірісті. Айта кетейік, цифрлық Қазақстан бағдарламасын іске асыра бастаған Қазақстан осы шараның өтуіне мүдделі болды. Өйткені қазір біздің елде жаһандық жаңа технологияларды енгізіп дамыту қажеттілігін елбасы былтырғы жолдауында бас айтқан. Сондай-ақ өткен жылы мемлекет басшысы Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің экономикасындағы цифрландыру мәселелерін талқылауға арналған халықаралық форумды өткізу туралы бастама көтерген еді. Мұны әрине одақ мемлекеттері қолдады. Жалпы ТМД елдер арасында Қазақстан электрондық мемлекеттік қызметтерді енгізуде алғашқы болып бастаған. Қазір елдің цифрлық экономикасын дамытудың негізі де дайын тұр. Ал бүгінгі форум цифрлық ақпараттық жүйені енгізіп дамытып жатқан тәжірибесі мол. Бірнеше елдің сарапшыларының пікірлері құнды болмақ. Мәселен, Ұлыбритания, АҚШ, Еуропа елдері мен Азия аймағынан келген мамандар технологиялар өзгерістерге қатысты ойларын ортаға салады. Сондықтан олардың ұтымды ұсыныстары осы бірлескен отырыстың ісін ілгерілетуге септігін тигізеді. Гүлназ, әзірге бар ақпарат менде. Осы сөз кезегі өзіңде. Рахмет, бізбен байланыста болған әріптесім Алмат Абдраман.